Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Эфирде Мақпала Субайғызы. Індет қайта өршіп, қатаң карантиндік шектеулер енгізілсе, отандық бизнес тұралап қалуы мүмкін. Әсіресе, қызмет көрсету саласындағы кәсіпорындардың 30% банкрот болады. Қазірдің өзінде кинотеатрлар мен ойын-сауық орталықтарының табысы 50-60%-ке азайған. Ел бойынша 200 мыңнан астам бизнес субъектісі әлі күнге жұмысын бастай алмай отыр. Бұл туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов мәлімдеді. Оның айтуынша, президент тапсырмасымен кәсіпкерлерді салықтан босату және тексеруге мораторий жариялау жағдайды сәлде болса жеңілдеткен. Қазір бизнеске 5 бағыт бойынша көмек көрсетіліп жатыр. Мемлекет басшысы өз жолдауында 700 мыңнан астам кәсіпкерге салықтық жеңілдік жасалынғанын айтты. Көбінің несие төлеу мерзімі кейінге шегерілді. Сондай-ақ бұған дейін алынған кредитті төмен процентпен қайта қаржыландыру мүмкіндігі жасалды. Сауда саласында 10-15 жылдан бері еш жерде тіркелмеген кәсіпкерлер бар. Әсіресе, базардағылардың біразы көлеңкелі бизнеспен айналысып отыр. Жүргізілген сараптама нәтижесі орта есеппен 20-30% көлеңкелі нарықтың үлесінде екені анықтаған. Бұл туралы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов айтты. Салық төлемейтін сертификаты жоқ алыпсатарлардың тауары арзан болғандықтан халықтың сұранысына ие. Төрағаның айтуынша, заңсыз сауданы жоюдың бір жолы қолма-қол қаражатпен төлеуді тоқтату керек. Төлем тек банк арқылы жүргізіліп, тұтынушы мен кәсіпкер арасында электронды төлем жасалуы тиіс. Яғни цифрландыру жүйесі көлеңкелі экономикаға тосқауыл бола алады. Бұл орайда ұлттық банк бірқатар іс-шара қабылдаған. Қарағандылық жекеменшік балабақша иелері пандемия секілді күтпеген төтенше жағдай кезінде қаржыландырудың басқа тетіктерін қарастырған жөн дейді. Мәселен, карантин кезінде балабақшалар жұмысы 5 айға тоқтап қалған. Бірақ соған қарамастан еңбекшілердің жалақысы толығымен төленіп отырған. Ал ғимаратқа кететін шығындарға ешқандай жеңілдік жасалмапты. Кәсіпкерлер бұл тығырықтан шығу үшін балаларға білім мен тәрбие берудің жаңа әдістемесін ойлап тауып, оны өзге мемлекеттегі әріптестеріне сатып жатыр екен. 42-тен бастап бізге тек по факту келген балаларға ғана субсидия төленеді. Енді ол деген, енді егер мысалы біз 17 миллиондай ақша бұрын келсе, мысалы осы 42-тен бастап 10 миллион ақша келеді деген сөз. Оның ішінде бізде 9 миллиондай жалақыға кететін. И ар жағында бізге аренда, комуслугиға қалмайды тұр. Ақтөбелік кәсіпорындар жұмысшыларына 44 миллион теңге берешек. Бұл бірнеше ай бойы қордаланып қалған жалақы қарызы. Қазір 150-ге жуық азамат әлде тиісті нәпақасын ала алмай жүр. Олар мұнайға саласының және өзге де қазба байлықтарын өндіруші қос мекеменің жұмысшылары. Бұл өндіріс орындары банкротқа ұшырап, дәрменсіз серіктестік деп танылды. Облыстық еңбек инспекциясы өкілдерінің хабарлауынша, жыл басынан Ақтөбе облысында 2700 жұмысшының құқығы қорғалған. Заңды бешеден басқан жұмыс берушілерден 400 миллион теңге көлемінде жалақы өндірілді. Буквально за 8 месяцев 8 ай ішінде біздің басқармаға 700-ге жуық арыз түсті. Күніне 6-7 адамнан арыз түсіп отырады. Заңнамаға сәйкес барлық өтініштер бас прокуратура жанындағы құқықтық статистика басқармасында тіркеледі. Одан әрі біздің инспекторлар тексеру жұмыстарына кіріседі. Қызылорда облысындағы 35 мыңнан астам тұрғыны бар, Жалағаш ауданында аурухана жоқ. Науқастар ауылдық емдеу мекемелеріне жатқызылған. Бұрынғы аурухана апатты жағдайда болған соң былтыр толығымен сүріліп, орнына жаңа нысан құрылысы басталған. 4 миллиард теңгелік кешен келер жылы пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Тілшілер қатысын. Аурухананың жоқтығы кешегі карантинде қатты білінді. Аудан бойынша 112 адамнан коронавирус анықталып, 225 тұрғын пневмонияға шалдыққан. Провизорлық стационарлар, мектеп, лагерь және ауылдық ауруханаларда дайындалды.
ауданымыздан 40 шақырым қашықтықта орналасқан мәдениет ауылдық ауруханасы типтік жобада салынған. Сол жерге біз 105 төсек инфекциялық төсекті орнатып, сол жақтан біз халыққа қызмет жасадық. Ол жақта бүкіл жабдықтармен, рентген аппараттармен бәрі қамтылған. Пандемияның шарықтауышы ауданымызда шілде айына келді. Шілде айында бізде 80 төсектік провизорлық төсек, 25 төсектік КВИ инфекциялық барлығы 105 төсек халыққа қызмет жасады. Пандемия шеңгел тырнағын жия қоймай, екінші толқынымен үрей ұшырған шақта ауданға заманауи ауруханаға керектігі анық. Сондықтан 100 орындық емдеу нысаны құрылысына 2021 жылы бөлінуі тиіс қаржыны биыл бағыттау жолдары қарастырылып жатыр. Нысан өтпелі болатын боласын, жалпы қаражат келесі жылға қаралған болатын, оның құны қалған қаражаты 2 миллиард 400 миллион теңге құрайтын. Сонымен аймақ басшысы барлығы да осымен мәселені көтеріп, республикалық бюджеттен үкіметпен сол 2 миллиард 400 миллион бейілдікке шешу жолдары қарастырылды, қазір көзделуде. Жыл аяғына дейін медициналық нысан ел игілігіне берілгенмен оның кәріз жүйесі шешілмеген. Одан бөлек аудан орталығындағы 20 төсектік жұқпалы аурулар ауруханасы және ауысымына 250 адам қабылдайтын емхана мен мектептерге қалдық су шығаратын желі ауадай қажет. 2009-2013 жылдары екі кезеңді кәріз жүйесін тарту жұмыстары жүргізілген. Бірақ құрылысты өткізуші облыстық құрылыс басқармасы мен қабылдап алушы денсаулық сақтау басқармасы араларында келіспеушілік туындау салдарынан нысандар коммуналдық меншікке алынбай қараусыз қалып, қондырғылар мен құбырлар талан-таражға түскен. Енді жергілікті әкімдік тарапынан тұрғындар денсаулығы мен санитарлық тазалыққа тікелей әсер ететін коммуналдық желіні жаңадан жобалау жұмыстарына облыстық бюджеттен 46 миллион теңге қаржы бөлінуіне өтінім тапсырылды. Аурухананың құрылысы мына біздің емханамен байланыстырып, қасымызда инфекционный отделениесі бар. Барлық осы микроклимат осы жерде ауруханаға белгіленген. Осы үлкен әлеуметтік нысандардың бәрін бір жүйеге, кәріз жүйесіне қосып, сыртқа 8 километр жерге дейін апарып, биологиялық тазарту, жаңағы станция қондырғыларын сондай жобаларды, сол жобаның ішінде сондай жұмыстар қарастырылатын болады. Сол кезде бұл жоба бәрі толық іске асырылып жатса, барлық кәріз жүйесінде толық мәселесі шешілетін деген сондай жұмыстарымызды белгілеп отыр. Орталық ауруханасы жоқ ауданның дәрігерлері індеттің екінші толқынына орай мәдениет Аққұм ауылдары және Жалағаш кенті бойынша 150 төсек орын әзірлеп қойды. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. 2000-нан аса қазақстандық ел аманатын жеткізді. Ауыл халықтық демократиялық партиясы дәл осындай атаумен жалпы ұлттық сауалнама жүргізіп жатыр. Халық пен партияның арасын еріктілер жақындатуда. Екі күннен бері олар өңір-өңірді аралап, 14 сұрақтан тұратын сауалнаманы таратып жүр. Осылайша халықтың мұң мұқтажын тыңдауда. Сауалнамаға қатысқан азаматтарды көбіне тұрғын үй, тұрақты жұмыспен қамту, несие мәселелері толғандырады екен. Сауалнама халықтың жағдайына, ыңғайына қарай екі түрлі форматта жұмыс жасап жатыр. Жалпы екі күн болды біздің жұмыс жасап жатқанымызға. Яғни ең бірінші түрі ол жаңа цифрлық формат, электрондық формат. Ол дегеніміз қазір енді смартфон дамыған заманға, сондықтан да әрқайсысының жаңағы ұялы телефонда, ноутбукпен кез келген жерде отырып осы сұрақтарға жауап беріп сауалнамаларды толтыра алады. Ал сауалнамадағы сұрақтарға келетін болсақ, ол жаңағы халықтың көкейінде жүрген сұрақтар. Баспана адамның мүлігі ғана емес, бұл әрбір азаматтың құқығы. Сондықтан оны бұл құқығынан айыруға болмайды. Қазақстан коммунистік халық партиясы еліміздегі тұрғын үй қатынастары туралы заңды жетілдіру керек деген пікірде. Бұл бастаманы Қазақстандағы парламентаризмді дамыту қоры, қоғамдық қоры да қолдап отыр. Сөздерінше мемлекеттің қажеттілігі үшін алынатын жер телімдері немесе тұрғын үйлеріне нарықтық құны бойынша төлемақы төленуі тиіс. Күн суықта адамдарды тұрып жатқан үйінен немесе жерінен мәжбүрлі түрде көшіруді тоқтату қажет. Осы мақсатта қолданыстағы жер кодексіне де, сот орындаушылардың мәртебесі туралы заңына да тиісті түзетулер енгізу қажет, дейді Қазақстан коммунистік халық партиясының өкілдері. План развития городов, регионов – это закрытая информация.
Вот эта информация должна быть открытой. Өңірлерді дамытудың бас жоспары туралы ақпарат халыққа қол жетімді болуы тиіс. Әйтпесе әкімдер ойларына келгенде үйлеріңіз сүрілуі керек деп тұрғындардан дереу көшірулерін талап етеді. Біз заңға осындай өзгеріс енгізу арқылы бұл сорақылықтардың барлығына тоқтау салмақпыз. Кезек жарнамада сәлден соң қайта жүздескенше. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, әлемнің көп елінде коронавирус күш алып дабыл қағыла бастады. Әсіресе індет Еуропа елдерінде өрши түскен. Алдағы апталарда Мадрид қаласы қиын кезеңді бастан өткеруі мүмкін. Денсаулық сақтау министрі Сальвадор Илла осылай деп мәлімдеді. Елде вирусты жұқтырғандар саны 700 мыңнан асқан. Науқастардың басым бөлігі Мадрид қаласында тіркелуде. Дерттен көз жұмғандар саны мамырдағы көрсеткішке жеткен. Өткен аптада қаланың кей аудандарында шектеулер енгізілген, бірақ кей тұрғындар жергілікті биліктің бұл әрекетіне наразы. Қаладағы кей аудандарда індеттің таралуы артса, ол адамдардың емес, биліктің салғырттығы. Үкімет вирус барысын бақылауда ұстау керек еді ғой. Мысалы, қоғамдық көліктер мен өзге де орындарда санитарлық талаптар жеткілікті дәрежеде қолға алынған жоқ. Ресей астанасында да жағдай нашарлаған, соңғы аптада ауруханаға коронавируспен түскен науқастардың саны 30%-ке өскен. Қала мэрі Сергей Собянин өте алаңдатарлық жағдай қалыптасқан мәлімдеп, 5 мыңнан астам компанияны қашықтан жұмыс істеуге көшуге шақырды. Бізде қазір вирусты жұқтырғандар саны өсіп келеді. Бұл бір жағынан дертке қарсы тесті көптеп жүргізуге байланысты болып отыр. Екінші жағынан тұмау және өзге де тыныс алу инфекцияларымен байланысты. Соңғы аптада мұндай ауруға шалдыққандардың саны 3 есе артқан. Ал Еуроодақ басшылығы індеттің күшеюіне байланысты шұғыл шараларға дайын болуға шақырды. Әйтпесе көктемгі жағдай қайталанады деп отыр. Соңғы мәліметке қарағанда Ұлыбритания мен Францияда вирусты жұқтырғандар саны күрт өскен. Індеттің күшеюіне байланысты адамдар бетперде тағып, әлеуметтік қашықтықты сақтау тиіс. Ал егер аурудың алғашқы нышандары байқалса, үйде оқшауланып, ем-дом қабылдаған жөн. Қазір көктемдегі жағдайды болдырмау үшін бар күшімізді салуымыз қажет. Украина елінде де коронавирустың таралуы өршіді. Дертті жұқтырғандар саны тәулігіне 3565 адамға жетті. Вирустан соңғы 24 сағатта 70 адам қайтыс болған. Ел президенті Зеленский COVID-тің екінші толқыны басталды деп мәлімдеді. Жалпы шартты карантин 1 қарашаға дейін ұзартылды. 28 қыркүйекке дейін шетел азаматтары үшін Украина шекарасы жабық. Студенттер түгел онлайн оқуға көшкен. Ал оқушылар бір апта мектепте, бір апта қашықтан оқиды. Ресми мәлімет бойынша 2 миллионнан астам тұрғын коронавирусқа қарсы тест тапсырған. Ал Украинаның денсаулық сақтау министрі халықтың әлеуметтік жауапкершілігі аз деп дабыл қағып отыр. Вы знаете, зараз во всем свете Украина не выключение. Соңғы уақытта күн сайын 3000 адам дертті жұқтырып алып жатыр. Індеттің екінші толқыны осы шығар. Сондықтан жергілікті тұрғындар мен өзге елдердің азаматтарының өміріне қауіп төндірмеу үшін шекараны жаптық. Жағдай тұрақталған соң қайта ашылады. Бразилияда әлемге әйгілі карнавал ақпан айында өтпейтін болды. Бұған жер жаһанды жайлаған коронавирус пандемиясы себеп болды. Бұл Рио-де-Жанейродағы самба мектебі тәуелсіз лигасының шешімі. Ұйым өкілдерінің хабарлауынша, осы жолы дәстүрге айналған шараға қажетті қаражат жеткіліксіз. Ұйымдастырушылар карнавал вакцина шыққаннан кейінгі уақытқа шегерілуі мүмкін екенін айтады. Естеріңізге салайық, соңғы рет бұл карнавал 2017 жылы қаржы рецессиясының салдарынан да өтпеген болатын. Ал Ұлыбританияда коронавирусқа шалдыққандардың саны күн санап артып барады. Соңғы тәулікте вирус 6600-ден астам адамда анықталды.
Бұл пандемия басталғалы рекордтық көрсеткіш. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, індет өршіп тұрған елмекендерде ең қажетті тауар түрлерін саудалауға шектеу енгізілді. Мәселен, қазір кей өңірлерде зарарсыздандыру сұйықтықтары мен дәретхана қағазына сұраныс артқан. Бельгияда карантин талаптарының жеңілдеуіне байланысты елдің білікті вирусологтары мен жергілікті тұрғындар қарсылығын білдіруде. Соңғы кездер аймақта коронавирусқа шалдыққан науқастардың саны күрт өсіп кеткен. Бұған қарамастан үкімет қазанның бірінен бастап сыртта маска тағудың міндетті болмайтынын хабарлады. Сонымен қатар, бұдан былай қызыл аймақтан оралған азаматтардың карантинде отыру мерзімі 14 күннен бір аптаға дейін қысқарды. Ал індетті анықтайтын карантиннің тек 5-ші күні ғана тапсыруға болады. Жергілікті тұрғындар биліктің бұл шешіміне үлкен күмәнмен қарап отыр. Ал елдің бас вирусологы Эммануэль Андре бұл өте қауіпті шешім екенін айтып дабыл қағуда. Жарияланған жаңа шаралар халықты психологиялық тұрғыдан босаңсытып жіберуі мүмкін. Алайда қырағылықтық жоғалтпай, әзірше маска тағып жүруіміз керек деп ойлаймын. Менімше дұрыс шешім. Адам көп жиналмайтын жерде маска тағудың қажеті жоқ шығар. Әбден қиналып кеттік қой. Қабылданған шаралар қазіргі жағдайға қарама-қайшы. Бізді 2 ай бойы маскамен жүруге міндеттегеннен кейін енді ойда жоқта шешіңдер дегені несі? Түсініксіз жағдай. Бір аптаның ішінде вирус ешқайда кеткен жоқ. Бұдан кейін вирустың бар жоғына да күмәнмен қарайтын болдым. Айта кетейік, 11 миллион 500 мың халқы бар елде. Соңғы аптада 1400 адам коронавирус инфекциясына шалдыққан. Соңғы рет бұндай көрсеткіш ауру өршіп тұрған Наурыз бен сәуір кезінде тіркелген еді. Қазір қоғамдық іс-шаралардағы адам саны шектеулі, десе де билік өкілдері жағдай кез келген уақытта өзгеру мүмкін екенін айтады. Бұл аймақтағы эпидемиологиялық ахуалға байланысты болмақ. Тіпті кей өңірлер аурудың деңдеуіне байланысты түрлі түстермен де белгіленуі мүмкін. Құрметті көрермендер, енді сөз кезегін орталық коммуникациялар қызметінің дәстүрлі брифингіне береміз. Әния, сөз кезегі өзіңізде.